Непалда соңғы үш күн бойы су тасқын мен лай көшкіннен 85 адам мерт болды, тағы 113-ші үсті-түссіз жоғалып кеткен. Билік өкілдерінің мәлімдеуінше табиғи апаттан 54 адам жарақат алған. Жолдардың ойылып қалуы зардап шеккендерге көмек жеткізуді қиындатып отыр. Тікұшақтардың көмегімен тек дәрі-дәрмек пен қалқалар тасымалдануда. Ақпарат көздерінің хабарлауынша толассыз жауған жаңбыр Непалдың төрттен бір бөлігіне соққы берген.